Даму кәсіпкерлікті дамыту қорына 15 жыл. Осы уақыт аралығында Қазақстанда кәсіпкерлік өркендеп, аймақтардағы шағын және орта бизнес субъектілері шығаратын өнім көлемі 4 есеге артқан. Бүгін бұл туралы Алматыда өткен баспасөз мәслихатында даму қорының басқарма төрайымы Ләззат Ибрагимова мәлім етті. Қазір қордың Астана мен Алматыда және республикамыздың әр облысында 16 аймақтық бөлімшелері бар. Сонымен қатар шағын және орта бизнесті қаржыландырудың қолжетімділігі мен көлемін арттыруға арналған даму аймақтар, тұрақтандыру бағдарламасы, әйелдер кәсіпкерлігіне арналған бағдарламалар үздіксіз жүзеге асуда. Ал бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша субсидия алып, кәсібін өрге домалатқысы келетін кәсіпкерлерге кепілдеме беру жүйесі жеңілдетілген. Нақтырақ айтсақ, бұған дейін даму қоры тарапынан кепілдеме беру 1-2 айға созылса, енді кәсіпорындардың жобалары бар жоғы 5-15 күн ішінде қаралады. Сонымен қоса оқыту және кеңес беру бағдарламалары қолға алынды. Даму 2009 жылдан бастап білімді жүргізуге байланысты, білімді кәсіпкерліктің білімін әлеуеттілігін күшейтуге байланысты бағдарламаларды жасап жүргізіп жатырмыз. Оның ішіндегі ерекше айтып кететіні, бұл комплексті кешенді бағдарламалардың ішіндегі бизнес кеңесі деген бағдарламаны сіздер бұрыннан бері білесіздер. Бұл бағдарламаның жұмыс істеп келе жатқанына 3 жылдан уақыт өтті.